Коронавирус пандемиясы бақылаудан шығып бара, және де ол ғаламдық қауіпсіздік үшін нөмір бірінші қатерге айналды. Мұны Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерреш ескертті. Тағы бір сөзінде әлемнің бас дипломаты бұл дағдарысты бір вакцинаның күшімен еңсеру мүмкін еместігін мәлімдеп, әсіресе алдағы 12 айда адам өмірін сақтау үшін қолда бар барлық құралдарды қолдануға шақырды. Айта кетсек, планетада COVID жұқтырғандар 30 миллионға, ал одан қайтыс болғандар 1 миллионға жақындап қалды.